общем, я вот получаю 9400, и вот я вот всех, на всех шестерых детей получаю. А вот это вот именно справка дана, что он уже с 2000-го, какого-то там, с какого уже, с 14-го года он у меня вообще ничего не платит. Алты балаға ай сайын мемлекеттен төленетін қаржы 9 мың теңге. Отбасыда бұдан өзге қосымша кіріс көзі жоқ. Өткен жылы күміс алқаға құжат тапсырған еді, қарастырылғанына бір жылдан асса да нәтижелі жауап жоқ. Ал балалардың әкесі ажырасқаннан бері бір қайыр жасамаған. Себебі тұрақты жұмыс істемейді, ішімдікке әуестенген. У этого ребенка костюма нет, это в нулевой класс пойдет. Мына баламның костюмы де жоқ, ал мына қызым даярлық сыныбына барады. Мектепке мүлдем дайын емеспіз, пәтерді жалдап тұрамыз. Жұмыс бірде бар, бірде жоқ. Балаларға қарай жүріп, әр жерде істеймін. Алты баланың үлкені биыл кәмелеттік жасқа толса, кішісі 2,5-да. Балғындардың 4-і мектепке баруға тиіс, алайда қаржының тапшылығынан әлі күнге дейін даярлық жасалмады. Анасының айтуынша, балғындар шеттерінен дарынды, сабақты да жақсы оқиды. Мәселен, ортан шулан артай поэзиялық байқауларға жиі қатысады. Черемуха душистая с весной расцвела, и ветки золотистые, что кудри завела. Кругом роса медвяная сползает по коре, под ней зелень пряная сияет серебре. Мектепке даярлықты былай қойып, ас үйдің де жағдайы мәз емес. Азық-түлік жоқ болғандықтан кіші қызымды төркініме жібердім деп қояды балалардың анасы. Жоқшылықтың қасіретін тартып, тұрмыс тауқыметін жастайынан көрген балалар қымбат киім мен сыйлықтарды армандамайды да. Олардың арманы өзгеден бөлек. Менің болашақта арманым өз інілерімді көтеру және анамды асыруға, оларды жақсы өмірге жеткізу. Сондай арман бар. Өйткені қазіргі кезде біз кішкене қиындықтары болып тұр. Сондай. Шарасыз қалған шаңырақ Көкшетау қаласына қарасты Краснояр кентінде үй жалдап тұрады. Жаны жомарт жандар болса, телефон нөмірі экранда көрсетілген. Раушан Сайлауқызы, Марат Ахметжанов, Көкше ақпарат.